Айтып жатырмыз, жұптар біздің жобада көбей берсін. Үшінші жұп атанған кенженің қандай жаңалығы бар екен? Келіңіз. Қалайсыз? Жақсы, шүкір, рахмет, Ана ханым. Неге барлықтарыңыз ортаға шықсаңыздар болды, көңіл күйлеріңіз болмай мына жерде? Серьезді болып қаламыз ба? Не болып қалды? Ана ханым, бірінші жаңа кім Алтынайға бақыт тілегім келіп отыр, тілегімді айта алмай қалдым ғой осы жерде. Сіз әйтеуір бәрі біткеннен кейін барып айтасыз да сол тақырыпты. После зажигания болып қалады менде кейде, иә. Андай кім Алтынайға айтып жүріп, әзілдеп жүретін едім осы біз ортамызда жалпы ерекше қатысушы, өйткені Арабия елінен, Дубай қаласынан келген деп әзілдеп жүретін нелерім бар еді. Енді бізге де жұғысты болсын деген ниеттемін. Әумин, әумин, жұғысты болсын. Ақбота келді ма? Ақбота келді. Келсе шақырайық, келіңіз. Қалыңыз қалай, бәрі жақсы ма? Ойдағыдай ма? Жаңа енді шашу-шашу деп екі кәмпит алғандар бар ма? Кәмпит дейді бізде ана, арал, қазал жақта. Жоқ, біреуін бере салыңыз. Ботаға жұғысты болсын деп берейік та. Кенже, ойланам дегенше мен ақ бере салайын. Қалтасына салып қойған, эфирден кейін шай ішкісі келіп отыр ма кенже? Жоқ, Бота бағана айтып отыр да, ойлағандары тамақ. Біз жаңа қызымызды ұзатқан болатынбыз, сізге жұғысты болсын деп шашудан мен өзіме біреуін алдым. Кенже бере ма, бермей ма білмеймін. Ал таныстық қалай болып жатыр? Бір-бірлеріңізді дұрыстап танып жүрген шығарсыздар енді. Жұпсыздар ресми түрде. Иә, Ана ханым, рұқсат болса мен анамды туған күні еді, бүгін құттықтап жүрсем. А, құтты болсын, әрине. Анашым, бүгінгі туылған күнің құтты болсын. Жасың ұзақ болсын. Жүзіңнен нұр кетпесін. Саған барлық жақсылық тілеймін. Балдарыңның рахатын көріп, жүре бер, күліп ойнап. Көп көп рахмет тілегіңізге, сіздің анаңызды біздер шын жүректен құттықтаймыз. Бірақ енді мен білем, кенже үнемі күліп жүретін жігіт еді. Қазір эфирге байланысты ма жоқ, арада түсініспеушіліктер болып жатыр ма, түсіндіріп айтып өтіңіздер енді. Ана ханым былай болып тұр. Біз негізі жолығып сөйлесеміз, бірақ бірінші видеоны көрсетіп алайықшы. Иә, көрейік. Керемет, енді көрейік-көрейік дегеннен кейін көрдік, Жанерке күлді. Маған ғана таныс па бұл жер, әлде алдында Жанерке мен таныстық болған кезде тура сол жерде түсірілген секілді? Қателесіп отырмын ба? Солай ма? Негізі кеше үйге жақын енді жаңағы сауда орталығына барған болатынбыз. Сол жерде жолықтық. Сол кезде бір-бірімізге киім қарап солай жүрдік. Сол кезде түсірілген видео, бірақ ондай бір сол жердің киімдері жақсы болған екен, кімге қарап көр, сенің қалай киінетінді, қандай стилде киінетінді, қандай ұнайтынын білгім келді да. Жоқ, ол жағы түсінікті ғой. Жанерке, сізден сұрай салайыншы, тура сол 23 маусымда сіздер таныстықты жалғастырған кезде видеоңыз да дәл солай болған, қателеспесем. Қателессем, түзетіңіз. Дәл сол дүкен, дәл сол өлең, дәл сол сценарий. Білмеймін, шынымды айтсам, өзім шок болып отырмын. Кенже, неге бұндай нәрсені таңдадың? Жалпы енді бұл жерде Ботаға бәрібірде неприятны ғой? Мен түсініп отқан жоқпын сен үшін, дейтсім. Кенже?
Өзіңіз айттыңыз, бір мәселе бар ма деген кезде бірінші видеоны көріп алайық дедіңіз. Көрдік. Ал? Жоқ, онда тұрған мәселе жоқ. Анна ханым видеоға қатысты емес, бұл негізі әңгіме. Негізі енді ботаға неге байланысты? Бота мен өзің білесің, Бота алдында екеміз жолығып жүрміз. Нақты қадам жасадың бір рет жұптық өмірге. Одан кейін мен өзім саған айттым ғой, жаңа ата-анам барлығы ұнап жатыр, әпкеммен де таныстырдым деген сияқты. Бірақ сен қарасам, андай маған деген бір серьезный түрмен қарамайсың да, яғни шын ойың жоқ сияқты да. Тек қана бір мен сені осын бәрін талап етіп атқандай болып көрінемін да саған. Мысалы, сенің ата-анаң жайлы сұраған кезде ашық айтпайсың. Ал, Бота? Кім-кімге серьезно қарамай жүр екен негізінде? Жоқ, мен сен алдында сұраған кезде ата-анаң қалай қарайды, жалпы енді алдағы уақытта қалай болады деп сұраған кезде, бір шын айтқан кезде нақты ойыңды айтпайсың да маған деген. Тек қана мен саған хабарласқан кезде де, сөйлескен кезде де, тек қана мен сені сөйлетіп, мен саған қандай тартып атқан сияқты болып көрінемін да. Солай ойлайсың ба? Енді ашығын айтсаңыздаршы, қалай бар, не бар, кенже сізге ренжіп отыр, көңіл бөлмейді, ештеңе айтпайды деп, сіз жаңа өзіңіз айтып отырсыз, кенженің тарапынан деп. Ондай нәрсені кенженің тарапынан байқап жүрмін мен, шыны керек, көңіл бөлмейтін негізі сен сияқтысың. Неге ондай тұжырымға келдіңіз? Бұл жерде тек қана көңіл болып тұрған жоқ, бұл жерде мен саған хабарласып сөйлескен кезде бір маған деген ешқандай бір сезімді байқамаймын да, ешқандай оны сезбеймін. Сенде бар ма ол сезім? Сенен де ол сезімді байқап жүрген жоқ мұшыны керек. Өзің асығы шасап алдың да, енді кейін татып жатқан сияқтысың. Жоқ, мысалы, сен мен саған жауап берген кезде, сұраған кезде, иә деп, бір асығы шешім дегендей болдың да, бірақ нақты өзің білмеймін енді қалай. Не айтқың келіп отыр соны мен қазір? Мен ештеңе айтқым келіп тұрған жоқ, сенің ойыңды білгім келеді жалпы мен жайлы. Сенің ойың мен жайлы қалай, менің де ойым сен жайлы да солай. Қалай ол? Өзің қалай ойлайсың мен жайлы, вот солай. Жоқ, постоянно мысалға сен жайлы мен айтып өтемін ғой, бірақ мен жайлы ашып айтпайсың да, сол маған қызықтырады. Мен сені өзің айтамын ғой бұл жағын. Жоқ, енді қалтын алдында болған екен, ол да білу керек қой деп жатырмын да сені. Ашығын айтсаңыздаршы, мына жерде жұмбақтамай, сен қалай маған қарайсың, мен саған солай қараймын деп, я сезім бар, я жоқ, сіздер таныстықты жалғастырып жүрген жоқсыздар, жұп болып танысып жатсыздар, керісінше көбірек біліп жатсыздар. Сондықтан Бота, егер де кенженің тарапынан бір қателіктер болса, көңіліңізден шықпайтын дүние болса, соны ашық айтыңыздар. Себебі сіздер эфирде қосылдыңыздар. Біз енді оны сұрамаса болмайды. Қатысушы болғаннан кейін жұбысыз. Шыны керек, негізі кенжеге айтқам, алдында да айтқам, эфирде асығыстық болды деп ұсынысын. Негізі кенженің өзі ұсынысты асық жасап жерді негізінде. Оны жасағаннан кейін де қайда мұндай қатты айырмашылық байқалған жоқ. Үміткер болып келіне, жұпып келіне, ондай айырмашылық қатты білінген жоқ. Әңгімеміз біздің ұқсастығымыз көп кенжемен, шынымен де ұқсастығымыз өте көп. Сол жағынан да шығар, наверное, осы уақытқа дейін араласып жүргеніміз. Бірақ қызбен жігіт ретінде ондай көп әңгіме айтпаймыз біз. Көбінесе ұқсастықтарымыз жайлы, өмірге көзқарасымыз жайлы, сондай жайлы әңгімелер көп айтамыз да. Сол жағынан мүмкін бір бірімізге кішкене байдан не қылмаса, былайша нағыз бай қызбен жігіт ретінде екеуміз әңгімеге ондай көп мән бермейміз, шыны керек. Мүмкін білмеймін, может достықла, может достықтан бөлек па, білмедім. Ол жағынан кенже тарапынан да байқамадым негізі, қыз есебінде байдан көзқарасы жоқ сияқты. Не себепті кенже асықты екен, мен білмеймін, бірақ сіздерге бір ақпаратты айтқым келеді. Қазір біз шығармашылық ұжыммен ақылдасып жатырмыз, талқылап жатырмыз. Алдағы уақытта қатарларыңыздан тағы да бір қатысушы кететін шығар. Және сол әңгімені кенже естіді ма, естімеді ма білмеймін. Мүмкін сол әңгімеден кейін асығыстық танытып, жұп атанғысы келді ма, жоқ шынымен де Ботаға деген ойы болды ма. Қалай ойлайсыздар, қатысушылардың пікірін білгім келеді. Абылай? Иә, ана ханым, мен алдында басында келген кезде айтқам, жұп болған кезде мен қарсы болғам. Өйткені
асығыстық шешім қабылдағаннан кейін мен айттым, біраз жүріңдер, сөйлесіңдер, бір-біріңді сездіңдер деп ше. Қазір енді ақыр соң осындай түсініспеушілікке әкеп соқтырып отыр. Негізі кенжеге сол кезде айттым мен, ойланып, мың рет өлшеп, бір рет кестегем. Сол енді шешім осындай болып тұр ғой. Мадина, тек қана пікірлеріңізді естігім келеді, кейін сұраққа келетін болсақ қоя жатарсыздар. Алдымен не көріп отырсыздар? Кенженің мына жақта көріп отқан нәрсем тырнақ астынан кір іздеп отқан сияқты. Өзі болмайтын нәрсеге бола сөз әңгіме шығарып, астығы өзің шешім қабылдадың, көп ұзамай жатып осындай ұсыныс жасадың, иә? Неге тырнақ астынан енді кір іздеп отсын? Сол сұрағыма жауап берші. Сұрақты әзір қоймаймыз, бірінші пікірлеріңізді білейік. Онда енді асығыстық шешім қабылдаған, және де Жанеркені бірінші апарған жеріне апарып, осы мен не дәлелдегісі келіп тұр, не айтқысы келіп тұр, араға от салушылық па, қалай түсінуге болады? Қызың мен өзің жұп болдың ба, енді дальше жақсы жағынан қарай жүргізсең болатын еді ғой? Неге осындай кірізде отсың? Және де ботаға айтайын дегенім, сіз кенженің намысына қаратай, намысын ойлап иә дей салған сияқты да? Солай айтқым келеді. Оны біле жатармыз қазір. Алдымен пікірлер, медет. Бота ханым, саламатсыз ба? Қош келдіңіз. Мен енді мына жерде байқап отқан, алдында айттым, кейінгі кезде адам ұнатса, ұнатқандығын білдіріп тұрады ол бірден. Бүгін ұнап тұрсың, ертең ұнамай қаласың деген сияқты нәрсе болмау керек. Мына жерде және кенженің бойында қатты бір нарциссизм бар. Өзіне нарцисс та, өз-өзін жақсы көргенін қалайды. Сен неге мені халықтың алдында мақтамадың, мен туралы айтпадың деген енді артық. Халық онсыз да керек нәрсені көріп алады. Олай өйтіп нәрсе айтпай қой. Қыз баласына сен айтуың керек. Сен ол қыздың көңілін жаулап, сен сөз айтып, көңілін білдіргеннен кейін олай істемей қой. Өз-өзіңе деген сенімсіздік болып есептеледі. Енді білмеймін, шынымды айтсам, бұл жерде мен енді сырт көзбен айтатын болсам, шынымен білмедім ғой, ненің қалай болып жатқанын. Бірақ енді бұл жерде жұп емес, мүлдем бейтаныс екі адам бір аялдамада кездесіп қалып отырған сияқты. Жақсы, рахмет, Бота. Менің айтқым келіп отырғаным, Бота ханымға кішкене көңілім түсіп отыр, өйткені алдында шы сізге сөз алған кезде сіз жоқ деп айтуыңыз керек еді. Өйткені бәріміз үшін бұл бір неожиданно болды. Сіз жоқ деп айтсаңыз, бұл мәселеге бармас еді. Мен кенже тарапынан көрдім, сізге сезім бар екен. Өйткені кенже екеміз жақсы араласамыз, сөйлесеміз, сырласамыз деген сияқты. Сондықтан енді неге сендер просто айтамда, кенже жұп болдыңдар, иә? Бота, сізде қарсы болған жоқсыз, иә деп айттыңыз. Сізде де бір сезім болған шығар деп тұрмын, ұнатуы мүмкін. Неге соны арғата бір соз басқа елдерге дәлелдемеске мына жақташы отырып алып, сендер болмайсыңдар, сендер асығыстық таныттыңдар деп айтпайтындай, неге арғата шешіп соз басқа, неге соны дәлелдемеске соп, сезім бар, бәрі дұрыс шығатынына? Бірақ сезім бар ма жоқ па білмейміз қазір. Тағы бір пікір, Наргиза. Сосын барлық қойылған сұрақтарыңызға Бота да кенжеде жауап береді. Қош келдіңіз, Бота. Негізі иә, жаңа медеттің айтқан пікіріне қосылам. Екеуі бейтаныс адамдар сияқты. Асықты шешім қабылданған ол айдан айтық қой. Асықты шешімнен қабылданған нәрсе ол ұзаққа бармайды деп айтады ғой психологтар. Сол себепті бірақ Бота ол кезде Бота хан өзі айтқан еді, ақ Бота. Мен асығыстық жасадың ғой, асығыстық жасадың ғой деп қателеспесем, үш рет айтқан едіңіз иә сіз келген кезде, сөз талған кезде. Сол себепті бұл жерде қателік, асығыстық кенже жақтан көріп отырмын. Бота ханымның бұл жерде ешқандай күнәсі жоқ. Иә, кенже енді өзіңіз бастаңыз, Мадинаның сұрағына жауап бере кетсеңіз. Мадина, күлкім келтіріңізші. Себеп таппай отырсыз. Тырнақ астынан кіріздеп отырған жоқ, мен нақты сұрап отырмын. Жаңа айтып отыр ғой, халықтың алдында болып жатқан, біз барлығымыз халықтың алдында жүрміз ғой, сондықтан ол нәрсені осы жерде енді көрсетпеске ода тұрған не бар? Мысалға бір бірімізге айтып жатқан сезім бір как будто өтірік сияқты болып көрініп кетеді да ол нәрсе. Мен айтып өзім бастап бердім, бірақ қыз тарапынан ондай бір, мен ешқандай шын айтқан кезде кішкене болсын бір сезімді байқап тұрған жоқпын шын айтқан кезде. Ботадан жауап берейін ба? Иә, так, бірінші Бота, иә, сіздің сұрағыңызға жауап берейін. Неге иә дедіңіз дедіңіз ғой. Шыны керек, ол кезде мен күткен жоқпын. Оның алдында бір күн бұрын жаңа кенжемен, әпкесімен кездестік деп айттық қой. Шынымды айтсам, әпкесімен жақсы әңгіме құрғаннан кейін ыңғайсыздандым. Кенженің дәл өстіп жұрттың бүкіл Қазақстандардың, қазақ халқының алдында жоқ деп жерге қаратуға.
жаңағыдай сіздің әңгімесі жарасты деп айтып жатқаннан кейін шыны керек ыңғайсызданым, сол себепті иә дедім. Енді әрмен қарай көрдік. Былайша кенжемен жақсы жігіт, әңгімеміз жарасып жатыр, ұқсастықтарымыз көп. Бірақ жаңағыдай именно қыз бен жігіт есебінде білмеймін бір неге келе алмадық. Жақсы. Мен ойлаймын енді қазір шешілетін шығар бұл жұптың тақыры, несі тағдыры да. Таныстық, жұптық өмір жалғасын таба ма, жоқ па, бір болайық жобасы білмеймін. Ортаға шықсаңыздар болды, телехикаяға айналып бара жатқан сияқты бірінші сериясы, екінші сериясы. Осы мүмкіндікті пайдаланып, НТК телеарнасының көрермендеріне айтқым келеді. Жұмбақ қыз телехикаясының соңғы сериясын жіберіп алмаңыздар, сенбі күні 15:15-те. Тәуекел бізге эфирге қонақ ретінде келмесе де, өзіміздің мына жерде отырған кейіпкерлеріміз дап-дайын, сонымен жұп сақтала ма, жоқ әлде екеу екі жаққа кете ма, жарнамадан кейін білетін боласыздар. Егерде бір болайық жобасы, біз жалғастырамыз. Ортада кенже, ақбота, екеу отыр, бірақ кішкене әңгімелері жараспай отырған секілді. Қатысушылар өздерінің ойларын айтты, сұрақтарын да қойды кенже. Мүмкін өзіңіз жауап берерсіз. Шынымен де сезім болды ма, қазір бар ма, жоқ па, не үшін асығыстық таныттыңыз? Анахан, былай негізі барын айта салайыншы. Басында енді үміткер болып келдім ғой Жәнерке. И сол кезде Жәнерке үміткер болып келген едім. Сол кезде енді ұнатты да енді бірақ бір-бірімізге жаңағыдай жұп көрмей мен інім ретінде көрем дегеннен кейін мен уже түсіндім. Мен қазір енді олардың арасында мен түскім келіп отқан жоқ шын айтқан кезде. И Ботаны мен жаңағы сол қызға ұсаттым шын айтқан кезде. Басында кім үміткер болып келді ғой. Сол кезде барлығы қатысушылар да айтты ғой, сол кезде айттыңдар ғой, дұрыс па? Бір қызға ұқсайды деп. Сол кезде Жәнерке ұқсастығын мен байқадым. Сол кезде мен шын мәнісінде бір сол кезде сезімдер ашыла басталды. Одан кейін Ботадан сол нәрсені көргім келді мен. Бір қызды басқа қызбен салыстыру деген қалай? Мен айтып кетейінші. Иә. Кенже, мен ешкімді қайталамаймын, мен жеке тұлғамын, мен өзім қалыптасып кеткен, ешкімге ұқсағым да келмейді. Сол себепті сен неге оны маған сыртында айтпадың? Например, кешегі жаңа видеоны мен білген жоқпын, өйтіп Жәнерке мен екеуі сөйтіп түскенін шыны керек жаңа естіп жатырмын да. Соны кеше айттым мен кенжеге, түспей қояйықшы, мен ұнамайды маған өйтіп қайта қайта киім ауыстыра берген деп. Жоқ, қойма, түсейік, не себепті екенін енді біліп отырмын шыны керек. Оның алдында ладно, Жәнерке деп айтып жатыр енді, қоя салдым да енді адамдарды айтып жатқаннан кейін. Енді кеше именно кешегі видеоны дәл солай ұқсастырады деп ойламаппын шыны керек, жаңа естіппен де таңғалып отырмын. Мен ешкімге ұқсағым келмейді, кенже мен жеке тұлғамын, өзім қалыптасып кеткен осы жасқа дейін. Өйтіп біреуге ұқсатып, не қылудың қажеті жоқ. Айтасың ба, сыртында айту керек еді солайынан. Мен сені осылайынан Жәнеркеге ұқсатқаннан кейін барып, өстіп не қалдым деп. Мен шыны керек сені кеше сөзіне нақты, нақ жігіт екен деп ойладым. Байынан екі кездескеннен кейін, ұсыныс жасап тұрғаннан кейін сол себепті де қабылдадым десем де болады. Жаңағыдай әпкеңнің сөзінен кейін де біздің кенже осындайынандай деп сенің жақсы жақтарыңды айтқаннан кейін де шыны керек дәл бұлай болады деп ойламаппын мен сені тек бірге ұқсатқаның үшін ғана жаңағыдай. Жоқ, содан кейін мен саған айтып тұрмын ғой, одан кейін менде сезім пайда болды. Одан кейін мен саған бір ойым кетті сол кезде. Сезім маған емес, жаңағыдай бұрынғы сезім оянған сияқты ғой. Жаңағыдай кез келген нәрсені Жәнеркемен ұйқастырып сондай қылып жасағаныңа қарағанда. Жоқ, ол мен екеуін ұқсағанын қалап тұрған жоқпын. Мен сондай ұқсас қасиеттерің болған екен саған деген сезім ашылды деп жатырмын. Одан кейін әпкемен таныстырып сені бір бағана жұп болған кезде де түсінікті жағдай ғой, жұп болған кезде қыз бен жігіттің ары қарай ертең күні бұйыртса Құдай қаласа ата анаммен таныстырамын, ертең келін болатын қыз деп алып жатсам, ал сен айтасың мына жерде мен ешқандай ойым жоқ, тек қана дос ретінде көремін деп отырсың. Ол нәрсе дұрыс па сен үшін? Ол сен жұп боламын дегенше дейінгі ойың болды ғой, сенен жұп болғаннан кейінгі кешегі видеоның өзін мынандай қылып жасап отқан не себеп мысалға? Жоқ, онда тұрған не бар, ол видеода тұрған не бар? Дәл соны қайталап алдында, например, жаңа бірде киім киіп шыққан кезде де айттың солайынан екеуміз сөйтіп киім шығайықшы деп. Мен сол кезде саған да айттым сол кезде, көрермендер айтады деп. Өткені бір рет көргенмін, Олжас пен Жәнеркенің сондай бірде киім шыққанын қайталап жатыр ғой деп. Жоқ деп айттың өзің. Жоқ, ода тұрған ештеңе жоқ, мен үлгі тұтқаннан кейін мен содан кейін солай жасадым, ода тұрған ештеңе жоқ, киімге байланысты. Кенже, сен өзің ішіңдегі бір сезіміңді анықтап біліп ал, иә? Содан кейін барып әңгіме айтасың. Жоқ, сіздер қызықсыздар, қатысушылар, иә, үміткер келді екен, бірден сезім ашылып мына жерде неменеге жарысып жүрсіздер. Бір жұп бар, екінші жұп болайық, сосын келіп бізге айтасыздар, жұптар көбейіп жатыр, бір сайыс ұйымдастырсаңыздар деген немене не бәсекелестік болып кетті сіздерде. Ұят емес па? Мен үшін мысалы ыңғайсыз жағдай. Жарайды, Жәнеркемен жүрген шығарсыз, таныстық болған шығар, енді тоқтады. Жәнерке басқа адам, Бота басқа адам.
Енді олай болмайды ғой, Жанеркеден ұқсастық байқадым. Ботаның бойынан содан кейін барып сезімім ашылды деген не сөз? Олжас, Жанерке, сіздерге сөз кезегін бергім келіп отыр. Алдындан бері де сол әңгіме. Шашымды алам, бүйтем, сөйтем, қызғаныш па, жоқ әлде қалай? Жарысу ма бір-бірімен жұптар? Ортада не болып жатыр? Сен әлі ұнатасың ба не сонда? Онда неге ортаға шыққан кезде қозғай бересің деймін да Жанеркені? Қазір де айтып отырсың ғой, мен өзім ыңғайсызданып отырмын. Сен айтасың да, Жанеркенің бойында бар қасиеттерді мен көргім келді, соны көргеннен кейін, кішкене сезгеннен кейін барып саған типа жұп болуға ұсыныс жасадым деп жатсың да. Мен саған айтамын ғой әрдайым да, как бы кенже қасыңа жолап жүрген кезде не жол, мен саған да келіп айтамын ғой, дұрыс па кенже? Не қасын айналшықтап жүре бересің, неге видео түсіресің, қасына жақындайсың, дұрыс айтпаймын ба? Айтамын саған, осы оққа не айтып жүрдім. Сен айтасың ғой, қызғанбай-ақ қой, біздің арамызда ештеңе жоқ, аға іні сияқты деп. Оны сен де айттың маған. Екі қалай қызғанбасқа мысалы? Сен әлі ұнататын сияқты да, саған бір сезім бар сияқты, қазір өзің жұбының көзінше сөйтіп айтып отыр. Еще қызғанбаң дейсің, как будто бір мені бір андай бір жындығылы жүрген адам сияқтысыңдар да. Мен білемін ғой бәрін, ол кез келген ер адам қызғанады, өзің әйелің қызғанады ол. Ол қызғанбайды тек қана өзің туған інісіне, туған ағасына болды. Өткені ол біледі, ондай ешқандай ой болмайтын. Ал басқан бөтен еркек бәрібір бір ой болуы мүмкін. Мен сенің ішіңе кіріп шыққан жоқпын кенже. Мен саған қатты айтып отырсам сен айып етпе. Бірақ просто менің де ол жігіттік намысыма тиеді. Менің қызым бола тұра, мен бұл қызды мысалы қалай айтсам болады, жаңағыдай бір ерігіп, бір өтіріктен жаңағыдай инстаграм үшін жұп болып жүрген ештеңем жоқ та, мен болашақта серьезный намерем бар, мен үйленгім келеді, мен басына орамал таққым келеді, анама келін қылғым келеді бұл қызды. Мен болашақ балдарым анасы ретінде көретін шығармын. Ал сен келесің мына жақта, Жанеркенің бойынан бар қасиетті көргеннен кейін мен ботаға қарадым, әрбір ол әңгімең сенің қате сияқты менің ойымша. И өйтіп айтып керек емес. И вообще мен талқылатқым келмейді Жанеркені мына жақта. Бұл жерде ана ханым, мен Жанеркенің қасиеттерін байқадым деп отырмын да, мен именно Жанерке, ол түсіндік қой, ол да тоқтаған ара қатынас, ол жерде мен Жанеркені шын айтқан кезде қозғағым да келіп отырған жоқ, бірақ сол нәрсе қалып қойды да менде ше, шын айтқан кезде. Қалай қозғамаймыз егер де ол бар нәрсе болса? Басқа қылып жеткізуге болушы еді ғой, білмеймін бір. Жоқ, мүмкін басқа қыз келсе сондай болатын шығар, бірақ кімнен ботан сондай қасиеттер байқадым да, бір ұқсастықтар бар сондай нәрсе менде. Жоқ, мысалы деймін да, бота сізге келеді да, айтады: кенже, сен менің бұрынғы ғашығыма ұқсайды екенсің, екеуміз жүріп көрейікші дейді. Сіз қандай сезімде боласыз? Соның бойындағы қасиеттер сеннен байқадым, көрейінші сезім ашыла ма жоқ па десе. Жоқ, Анна ханым, ондай емес. Мысалы адамда болады ғой, ер азаматта ұнатқан бір қызы болады ғой, одан кейін ол нәрсемен шықпаған екен, түсінгеннен кейін енді басқа адамнан сол бір қасиеттерді іздейді ғой. Содан кейін ботадан мен сол нәрсені байқадым деп отырмын. Қасиет сыртқы келбетіне дейін айтып кеттіңіз ғой сіз. Қатысушылар ұқсастық, жаңа көрді бойынан, түрі келбеті, жаңа видеосы бар, басқасы бар. Сіз жоқ-жоқ деп отырғанмен бір нәрсеге келтіріп отырсыз ғой бәрібір. Жанеркемен салыстырып отырсыз, мен солай түсіндім. Ботасыз қалай түсіндіңіз? Жанеркемен салыстырып отырғанда ана ханым типаж дейді ғой. Мен алдында келген кезде айтқанмын, бұл кенже түсіндіре алмай жатқан шығар. Кенжені мен білемін, кішкене жеткізе алмайды ойын. Мүмкін айтсаңшы дұрыстап, типаж ұқсайды осындай. Мен қатысушыларға да айттым, және Жанек ренжіме, мына қыз ұқсайды екен, Жанектің типажына ұқсайды екен. Кенже де өсіп ұқсатып жатыр. Мүмкін кенже сен айттың ғой алдында ғашық болып көрмегем деп. Мүмкін Жанекті ұнатып ғашық болған шығарсың. Одан кейін ештеңе орталарыңда шықпағаннан кейін ботадан жағына бір типажды көріп. А видеоны не үшін қайталайды оны? Бірақ енді видео жағын енді ештеңе айта алмаймын, дұрыс болған жоқ видео жасағаны. Мүмкін енді дұрыс болған жоқ деп айтып жатырмын. Мүмкін жай енді таныс орын болғаннан кейін, жақсы бір дүкен болғаннан кейін ұнайтын, кіріп мен сөйтіп ауыстырып түсе салған шығар. Қазір кім түсірмейді, бәрі түсіреді. Сол видео, сол идея, сол әуен, сол киім, Мадонна. Бұл жерде ол типаж деп айтпады да, шынында да өзінің аузынан шықты. Жанеркеге ұқсайтын болғаннан кейін деді. Түрін де айтты, және де өзі де ұқсайтын болғаннан кейін деп өзі айта кетті кенже. Бұл жерде иә, кенже сен жақтан толығымен дұрыс емес болып тұр. Біріншіден даже видеоның өзін зря істемегенсің сен. Каждый раз ортаға шыққан сайын сен всегда кімді, Жанеркенің аузын алып отырасың. Всегда Жанерке, Жанерке деп. Мен қазір ботаға енді түсініп тұрмын, ботаға обидно болып отырғанын. Сен жақтан кенже просто дұрыс болмады. Жанерке, сізден сұрай кетейінші. Айтып жатыр жаңа енді інім ретінде көремін деп айтқаннан кейін таныстық тоқтады дейді. Бірақ енді сізге деген ойы көзқарасы болып тұр ғой. Әлі күнге дейін мен солай байқап отырмын сөзінен. Қателессем айтыңыз, сіз не байқайсыз?
шынымды айтсам, ол жас айтты ғой жаңа талқыға салғысы келмейді деп. Мен де талқылағым келіп отқан жоқ негізінде, бірақ кенже, мысалы, сен өзің өте жақсы білесің, ол жаста бәрібір де қызғаныш сезім болады, саған айтып жүрді. Олжастың тарапынан уже саған айтылған сөздер бар да, бірақ сен әдесте отқан сақтысың олжасты әде, арамызға отсалғын келіп отырма, білмем, сал қазір дұрыс болып отқан жоқпыз біз. Жоқ, әдесте отыр, тағы басқасы, үміткер демесе, жұбы бар ғой. Соны неге ойламайды дейін? Әдейі ма, кенже? Жоқ, әдейі біз, неге әдейі? Біз кеше үйге жақын сауда орталық болған кейін сол жерге бардық, и сол магазинде түстік. Енді сол кейін дауыстырғаным видео түсіргенде оған іштен етпейді деп ойлаймын. Мәселе тек видеода ғана емес. Жаннұр, мен ешқай жақты жақтағым келіп тұрған жоқ. Жалпы түсінгім келіп тұрды, не жағдай. Өйткені бір болақ жобасы шынайы болғаннан кейін мына жерде жалпы эфир үшін жұп болып жүргендеріңізді қаламаймын. Жаңа ғана Алтынайды шығарып салдық. Тура дәл солай бір той жасағымыз келеді барлықтарыңызға. Менің ойымша, кенженің шынымен де ботаға сезімі бар да, енді айтып отыр ғой, типа Жанеркенің бойында қасиеттерді байқадым деп, сол қасиеттеріне может ғашық болған шығар, сондай қасиет оған ұнайтын шығар кенжеге да, енді қалған заттары кенженің ойын өзгерту, бота сенің қолыңда еді, сен оның махаббатын кішкене ашылып тұрған махаббатты одан сайын жандандыруың керек еді, сен өзің, менің ойымша, сен ол қолыңнан келмеді. Мен айтып кетейін ер. Сен қолыңнан келмеді, сондықтан да қазір осындай дау туында отыр да. Негізі бота қатты айтын келіп тұрған жоқ. Негізі енді тек қана жігіт адам әрекет ете бермейді, ол қызда кішкене әрекет ету керек сияқты. Сен оның ойын өзгертуің керек еді. Мен сізге жауап берейін ер. Мен бұл жақта біреуге ұқсау үшін, кенже алдында біреуге ғашық болыпты, соған ұқсау үшін деп келген жоқпын. Мен өз бақытымды іздеп келдім. Кенже осы сыртқы қиыбетіне қарап, келеді ау деген сияқты, өзімде типаж ма. Типаж деген жаңа бөлек әңгіме, ол ұқсату деген бөлек әңгіме. Неге? Мен кенжеге айттым алдында, мысалға жаңағыдай. Кенже, например, маған азында жазбайды, қайырлы таң, әбетте жазбайды, кешке жазбайды, кешке бір мезгіл ғана жазады, соған да мен үндемеймін, мысалға. Иә? Бір мезгіл ғана звондап тұрады. Таңертең жазамын ғой, бұны неге алдайсың? Кім-кімді алдап тұр екен? Жоқ, мен саған жазамын ғой, хабарласам ғой, сонда оның бәрі сонда өтірікке шығарып отырсың мына жерде деген. Неге өтірікке шығарып отырсың? Сен осы бір екі жерде жазғаның, хабарласқаның бәрін қалай сен осы эфирге басқа әңгіме айтып отырсың? Мен сені түсінбедім. Кенже басқа әңгімен басқа отқан кім екен? Бұл жерде таныстық ордасы қыз бен жігіт, бұл сен дос ретінде көрем деген не әңгіме? Бағана мен сені түсінбей отырмын соны. Сен ол сенің өзің аузыңнан шыққан әңгіме түгін. Сен өзің айтып отырсың, дос ретінде көрем деп. Мен сені дос ретінде бұл жерде іздеп келіп отқан жоқпын. Кенже, сен ол нәрсені өзің айтқансың. Сенің аузыңнан шыққан махаббат достықтан басталады деп. Былай жасайықшы, Экспо. Сіз қасында жүрсіз, білесіз. Ана ханым, өте дұрыс айтасыз, қазір түсінікті мәселе болмай жатыр, себебі шын бағдарлама, ренжімеңіз енді. Сен де жақсы көремін, сен де жақсы көремін, шын бағдарлама шындықты айтам. Бай ода, ана ханым, біз кездестік, өздерің білесіздер, үшіміз кездестік, енді апаңмен келеді Алматы қаласына. Сол жерде жүргенде сіз апаңмен кетіп қалғанда бота екеуміз бірге қалдық қой, мен тамақ ішіп жатқанда. Сонда мен саған сұрақ қойдым ғой, бота, кенженің қай жеріне ұнаттың, сен маған сұрақтар айттың, ол керемет, стилі худой, күшті әдемі. Сол кезде айттың сен маған, жұп болғанда сен маған айттың ғой, ол жұп болуға маған ұсыныс берді, но мен ойынша ол ертерек болды. Соны маған себебін сен дұрыс түсіндірген жоқсың, мынаяқта дұрыс түсіндіріп жіберсең. Неге сонда сен айтқандай, ол ерте жасап қойды, менің ойымша ертең ол өзі өкінбей қала ма дегендей ой айттың сен маған. Сол жаңа. Себебін айтып тұрмын ғой, кенжемен сол бір күн бұрын әпкесімен кездескеннен кейін, адам жайдан жай адам туысқандармен таныстырмайды ғой, әпкесін кездестіргеннен кейін, серьезно жасап тұрғаннан кейін ол ыңғайсызданым шыны керек жоқ деп айтуға, кенжені ыңғайсыз жағдайда қалдыруға. Жоқ, иза жалыз деп болып тұр да бұл жерде сенің әңгімеңше, типа жанын ашқанын жай ғана мен иә дей салдым, ары қарай ол ары қарай бізде бірдеңке болу керек қой. Енді болмаған жағдай сен... Енді сыйластық үшін үйленіп кетсек, онда не болады? Арғы ешкімге бір-бірімізге деген сезім жоқ. Просто сыйластық үшін бір арамызда тек қана махаббат жоқ, бірақ әшейін сыйластық үшін өмір сүреміз бір-біріміз үшін. Қалай ол сен үшін? Кенже, әрине. Жоқ, кенже, сен әңгімені үш бұрылап кетпесе. Арамызда ешқандай бір-бірімізге деген сезім жоқ. Бір сыйластық үшін ертең үйленеміз, сыйластық үшін ертең сен келін боласың, сыйластық үшін ертең бала шағамыз болады. Онда махаббат сонда қайда қалды? Сезім қайда қалды сонда? Кенже, сен неге әңгімені басқа жаққа бұрылап кетесің? Мен әңгімен бұрып отқан жоқпын, бұл жерде сезім. Сен өзіңе қарай қарсы нәрсені басқа жаққа бұрып алып кетіватсың. Нақты қойылған сұраққа нақты жауап бер өзің бірінші. Содан кейін басқа әңгімені қозғайсың.
өздері сөйлесіп алсын экспо. Мына жақта әлі шешілмей жатыр. Кішкене бір-біріне қатты сөйлесіп отыр. Бұл жерде біз бір-бірімізге сыйластып, бір ұзақ уақыт ертең күні білмеймін қанша уақыт жүретімізді сен нақты айтуың керексің ғой. Яғни ертең дос боламыз дейсің. Білмеймін енді ойың басқа жаққа кетіп қалатқан сияқты да, сен бір жігіт ретінде сезім, мысалы өзің қыз ретінде, мысалы екеумізде ара қатынас ешқандай басқа байланыс жоқ та, бізде тек қана бір ойымыздан шығады дейсің, бірақ ешқандай сезімді байқап тұрған жоқпын сенің тарапыңнан. Ол тарап сен жақтан болмаса, мен саған бірінші барып жабыспаймын ғой. Мен тарапынан бастап көрсеттім ғой саған. Қалай көрсеттің айтшы? Сен жұрттың экранның алдында жұп салып сөз салғаннан басқа не жасадың? Былайынан тек қана мен сенен сұрайын постоянно, мен сенен сұраймын ғой постоянно. Сұрақ қоямын, тек қана жауап бересің. Маған деген интерес жоқ сенде. Шыныңды айтсай, осы жерде болды ғой. Маған деген сенің интересің жоқ. Сонда екеуміз бір сағат әңгіме айтқан кезде сен ғана сөйлей бересің, мен сонда үндемей отырам. Мен ғана сөйлеймін ғой, мен ғана сөйлеймін ғой. Постоянно мен ғана саған сұрақ қойып отырамын, сол жауабымды алып отырамын. Соған тек қана кішкене тема қосқаның болмаса болды. Басқа ештеңе көріп отқан жоқпын сенен. Бота шын айтқан кезде. Кенже қоя сал я осы жерден. Ұрсып отырғың келмейтін. Бізде ұрсып отырғымыз келіп тұрған жоқ, бірақ айтып жатырмын ғой, жаңа жұп шынайы ма жоқ па соны түсінбей жатырық біз. Татуласатын, достасатын, түсінісетін уақытта бар ғой жеткілікті ғой. Сыртта да, эфирге шыққан кезде де, сонда барлықтарыңызға сенбей қалатын болдық қой. Осы жерге келесіңдер, күліп ойнайсыңдар, сыртта басқа әңгіме айтып отырасыңдар. Жұпсыздар ма жоқ па түсінбей қалдық, жоқ әлде медет айтқандай бір аялдамада отырып ен танысып жатсыздар ма? Тура жаңа танысып жатқан сияқты болып тұрсыздар маған. Жақсы бір-бірімізбен сөйлесеміз, бірақ ешқандай бір білмеймін мен тарапынан сезімді білдіргенмен бір қыздың мен как будто одан сұрап постоянно біліп отырамын да, бірақ ол маған деген шынын айтқанда интерес жоқ. Ұнатып келгенмен бірақ жай әшейін. Бота, кенже интерес кімде, кімнің кімде интерес жоқ екенін әңгіме сен айтпай қойшы. Бота, постоянно кездескен кезде, немесе мен хабарласқан кезде, сөйлескің келмейді сияқты, мен шын айтқан кезде, сен сөйлескің келмейді. Просто, әшейін, сыйластық үшін деп айтып отырсың ғой бағанан бері. Жай ғана маған жауап берсең, болды, главное айтып. Уақытты созғың келе ме, уақыт созғың не керегі бар, онда сезім болса айт осы жерде. Нақты сезім бар, болды, арғы екеуміз бір шығады бірдеңке. А бірақ, әшейін, жауап бергеннен ол бір бұл жерге енді дос болуға келген жоқпыз ғой енді шын айтқан кезде. Кенже, сен өзіңді ақтап алу үшін өйтіп біреуге жала жабудың қажеті жоқ. Шәре ма? Мадина, қысқа да нұсқа сөйлейікші. Пікір болса пікір, сұрақ болса сұрақ. Сұрақ қояйыншы. Қазір бүткіл ауыртпашылықты даусын көтеріп қыз баласын салып отыр да. Мен саған былай тікелей сұрақ қояйыншы енді. Ұятта болса енді барлығы жұп болып жатыр мына жақта. Сен ортаға шығып жұп болып өзіңнің аудиторияңды көбейтіп алайын дедің ба? Неге ол айтасыз? Жауап берші, сол сұраққа дұрыстап жауап берші, ойланып тұрып. Жоқ. Олай емес сияқты, өйткені көбісінің ойы ондай емес та, ортаға шыққан кезде, сен өте ойланып шешім қабылдайтын жігітсің да, қыз баласы ұнаған кезде осы жұп боламау деген кезде ғана шешім қабылдайсың. Ал сен алдыңда қазір барлығы жұп болып күшті болып жатқан кезде, сен осылай шешім қабылдадың да, өзіңнің аудиторияңды көбейтіп алғың келді, мойындашы. Мадина, бұл жерде мен саған айтып отырмын ғой, сезім бар деп алдыңғы эфирде айттым ғой мен, дұрыс па? Содан кейін барып нақты қадамды жасадың. Арғай бірдеңке ертерек таныстық келді, мысалы қанша үміткерлер келеді, таныстық жалғаса жалғаспайды, жалғаса жалғаспайды. Одан бір ешқандай результат көріп отқан жоқпын. Бір нақты шешім болса екен, нақты бір тез-тез үйленіп кетсең екен деген бір ой болды менде. Бір қыздың сезімін қыз тарапынан, бірақ ешқандай мен ештеңе байқап отқан жоқпын. Қыздың сезімін алдымен көбейтіп, жаңағы жақсы қылып, қыздың сезімін көтеріп алып, бірақ неге сөз салмасқа? Сенің де сезімің қазір өтірік болып тұр. Бір кезде жарқ етті да, кейін өшіп қалып тұр да қазір. Өшіп қалғаннан кейін қызға көп әңгіме айтып жатсың қазір сен. Бұл жерде кінә сенде. Жақсы, қазір Мерейге сөз кезегін бермес бұрын бір нәрсені айтып өткім келеді. Мына жерде сіздер сондай бір оңай дүние болып кетті сіздерге, бір кәдімгідей бір ток-шоу, реалити болып жатқан сияқты. Әйтеуір тез арада жұп болсақ екен, алдында енді өзі жоқ дегенмен айтып өту керек. Эльнардың жасаған тіршілігі анау көрген бойда сөз салып, 2-3 рет кездесіп сөз салып жұп болып кетесіздер. Ол енді білмеймін, енді өздеріңіздің шешімдеріңіз ғой, бірақ қазір бізді көріп отырған көрермен ойлап қалуы мүмкін. Мынаның барлығы сценарий ма, ойын ба, не істеп отыр деген сияқты. Бір жұптық өмірге жету деген бір өзі деңгей болу керек қой мысалы. Сатыдан өту керек адам. Кішкене кездесіп, білгеннен кейін сөз салады. Кішкене білгеннен кейін тағы да ұсыныс жасайды үйленуге деген секілді. Сіздер аласыздар да тарс еткізіп сөз саласыздар. Шариктеріңіз бар, әйтеуір гүлдеріңіз бар, дайын ана сыртта тұрған. Болды, соған мәз болып жүресіңдер. Мерей. Жалпы Ана ханым, мен айтқым келіп отырғаны, Кенжебек бауырым, сенікі мына жақта еркектік тірлікке ұласпай тұрды. Мен саған бір айтарым, сендер екеуің қосылған кезде мен өзім ерекше бір қуанышта болдым шыны керек.
мына жақта ботаның ренжіп отқаны ол орынды. Не үшін? Өйткені сен асығыс шешім қабылдадың ба? Сен өзіңе ответственность алдың ба? Сен сол себептен оны ары қаратай дамытуға сен өзің үлес қосуың керексің. Бірінші, сенің тарапыңнан минус кеткен осы. Сен біз жұп болдық деп алдың да, и екеулерің араларында кішігірім түсініспеушілік болса, соған ренжіп ботаның басына іліп тастап атсың мысалышы, ол еркектікке жатпайды. Саған айтайын, есіңде болсын, інімсің ғой, бауырымсың ғой, мен сені сыйлаймын, кенже, өте ерекше жігітсің. Бірақ мына жақта сенің істегенің дұрыс емес, әлі де асығыс шешім қабылдамаңдар. Бұл жерде екеулерің бір-бірлеріңді түсіну үшін бір шешімге келіп барып, сен өзің қатеңді мойындау керексің. Сен қателік жасап отырсың бұл жерде. Еркектікке жатпайды мен саған айтайын. Жақсы, түсінікті. Енді үшінші жұп деп отырғанымыз кенже мен ботаның тағдыры, жобадағы тағдыры қалай болар екен? Одан бөлек Жанеркені қайта-қайта айтып жатыр, олжасты айтып жатыр. Мына жақта білмеймін, қызғаныш па, көре алмаушылық па, әйтеуір тағы да бір жұбымыз екі жаққа ажырасып кетпесе болғаны, себебі өздеріңіз көріп отырсыздар, Жанерке мен олжастың отырса анау күндер қол ұстасып отырушы еді. Жалпы бұл жағдай қалай шешілер екен, жарнамадан кейін білетін боласыздар. Эфирде бір болайық жобасы, біз жалғастырамыз. Енді кенже жұп деп шықтыңыздар. Талқыланатын мәселелер өте көп сияқты, бірақ шешімге келу керек. Бұдан былай жұп боласыздар ма, жоқ әлде тоқтайды ма, білмеймін. Мен айтып кетсем болады ма? Айтыңыз. Мен осы жерден таңсық тоқтаса деймін. Тоқтаса деймін? Мен тоқтатым келмейді ана ханым. Мен әлі ботаның бас ақырларын көрген жоқпын. Әлі жалғастырғым келеді ботаны. Жібергім келмейді ботаны әлі. Кенже тоқтатпаймын дейді, көрейін дейді бота. Әрмен қарай араласқым келмейді. Мүмкін ойланып көрерсіз, асығыстық танытып, мына жерде шешім шығарудың қажеті жоқ шығар. Бота. Көрсеңіздер. Сөйлесіп көрейік бота. Мен біреуге ұқсағым келмейді. Бота, мен сен ұқсасып отырмын. Анағанды да қаламаймын мен. Бұл жерде ұқсас, сен сөзің мүмкін жақсы жеткізе алмай қалған шығар, сол типажда дедім мен. Соның қасиеттері деп айттым да, сен оны басқаша түсінбе. Мен әлі тоқтатқым келмейді, сенен кешірім сұрағым келіп отыр. Бота. Мәжбүрлеп қосқан жоқпыз, сондықтан өздеріңіз шешесіздер, біз ештеңе айта алмаймыз. Я болса я, жоқ болса жоқ, мүмкін кенже қателескен шығар, білмеймін енді. Ол жағын араласқым келіп тұрған жоқ, кім қалай түсінді, солай түсінді. Бота, эфирдің уақыты шектеулі, сондықтан... Қалай болар екен? Сол үшін үнем айтам ғой, ондай шешілмейтін дүниелеріңіз бар болса, сыртта талқыласаңыздар, сіздердің осындай жағымсыз тұстарыңызды көргіміз келмейді.